Барлықтарыңызға қайырлы күн. Жылыжайдан бір видео. Мына алдыларыңызда салат жапырақтары. Ептеп жапырақтар жатыр, өйткені жылыжайдың іші ыстық. 26 градус. 26-30 градус болып тұр. Жаңа есікті ашып қойдым, ептеп. Терезелерде ашық тұр. Мына жерде ептеп сақтау болып тұр. Негізі жапырақтары әдемі, үлкен. Өткенде айттым, қазір салат жапырақтарын жеп жатырмыз. Мынау өткендегі мен ана көшет қылып өсірген салат жапырақтары жеке отырғызған. Қандай жағдайда деп білгілеріңіз келіп отырса, міне осындай жаңадан жапырақтар өсіп жатыр, және де үлкейіп келе жатыр. Түсі де өте әдемі, сау десек болады. Мына жерде арасында шып-шып кеткен ғой, көрдіңіздер ма? Суару барысында жаңағы негізі салат жапырақтарының тұқымы өте жеңіл, сондықтан ұшып та кетуі мүмкін, немесе суарған кезде адасып, былай сумен ағып жүруі де мүмкін. Сондықтан әрбір жерден міне бірнеше өсіп жатыр, бірнеше өсіп жатыр. Бірақ оларды енді ештемеге кедергі келтіріп жатқан жоқ, сондықтан алмай өсіріп жатырмын. Және де мына жерде баялды еккен болады. Міне біреу екеу, міне үшеу, төртеу, әні бесеу, алтау, сол аз ғана өсіп жатыр енді. Сондықтан да мына жерді суарамыз ғой. Суарғанда енді жер лай болып жатпау керек. Сондықтан жаңағы өсіп жатқан салат жапырақтары бұл жерге тіпті жақсы. Өйткені мынау артық ылғалды тамырларымен ішіп суды кішкене қорек ретінде пайдаланып, олар да пайдаланып тұрады. Ал мына үлкен жерге міне 3-4-5-6 нені шылқытып суарып отыру ол да болмайды. Өйткені жаңағы бет алды су жатса, ол кеппесе, үсті-үстіне су құйыла берсе, көгереді деген сияқты сондай артық қажет емес аурулар пайда болуы мүмкін. Дегенмен де мына жерде топырақтың көбісі бос. Енді біраз күннен кейін ептеп мыналар кішкене қолға алуға жарасын. Әлі кішкентай өйткені. Мынаның бойы 1 сантиметр ғана шығар. Мынау әрі кетсе 2 сантиметр. Сондықтан бұлар ептеп кішкене жақсы болған кезде осы баялдыларды алып стаканға отырғызып, мына жерді басқа бір нәрсе егем қайтадан. Өйткені жаңа айтқанымдай, үлкен жерді босқа суаруға болмайды. Көбінесе су жатқаны болмайды. Енді мына жерді суара бергеннен түсінікті ғой. Тамырлар ол суды ішеді. Бұл жер лай болып, болото дейміз ғой, сондай болып жата бермейді. Сол сияқты мына жер бос болғандықтан көбінесе су лай жаңағы жер ылғал болып бет алды жатпау керек. Енді оны айтып жатқан себебім, кейбірі сол жерден де бір нәрсе түсініп қалуы мүмкін. Көрдіңіздер ма? Кезінде өзіме де қажетті болған шығар сондай ақпарат. Мынау қызанақтар, одан кейінгі пикировка дейді ғой, жеке стакандарға отырғызып жасап қойған. Мына араларын көрдіңіз ба? Өте жақсы. Кейбіреулерін отырғыздым, былайын араларын бөліп, кейбіреулері өзі ара қашықтығы жақсы болып тұрды. Ана үйісіп көп болып өсіп тұрған жерді мүмкіндігінше алдым. Арасында енді мынандай кішіректері кішкене қолға ілігіп өскені жақсы, сондықтан оларды әлі суарып отырмын. Осы жерден 1-2 үлкен болып өскенді бүгін тағы алып отырғыздым бөлек. Негізі барлығы бұл көшеттердің барлығын жеке ала берсек жарайды. Қызанақтың көшеттерінің бір жақсы жері ана төзімді деп айтады ғой. Басқа ыдысқа отырғызып, күннің көзіне қоймасан, таңертең күн ыстық кезде жасамасам болды. Немесе осы уақытта пикировка дейміз ғой, соны жасасақ та көлеңке жерге апарып қойған дұрысырақ. Күннің көзіне енді әлсіздеу болып жаңағы өз басқа ыдысқа ауысқаннан кейін нетіп кетуі мүмкін. Оның үстіне ыстық күн болса, жаңағы өліп қалуы мүмкін, солып қалуы, өліп қалуы мүмкін. Мына жерде қоюлау өсіп тұр, бірақ түптері, үстілері бір-біріне ептеп кедергі келтіреді. Астыңғы жақтар көрдіңіз бе, жеке-жеке болып тұр. Енді бұлар да жақында алынады.
Енді мен бір байқағаным, ана волгоградский деген сұрып деп жаңағыны жапырақтары қатты әдемі көрінбейді, керемет сақтаған жоқпын ол сұрыпты. Бірағында өте қызанақтары аз, бір-екі үлкені болады, сондай. Бірағында өте тәтті, іші тәтті болады ғой, қызанақтардың сочный деген. Сондай болады деп айтып едім ғой, қатты керемет сақтағым келген жоқ. Бірағында жаңағы не деп тұқымдары пачкаларын көп алып қойыппын, сондықтан ектім деп айтып едім ғой. Жаңа пачкалардан еккен болатын бұларды. Бірақ сонда да осы жылы бір аңғарсам, жаңағы мына жапырақтары бар, өте сау, әдемі, және қою, қалың болып тұр. Енді басқа сұрып, мына басқаша екені көрінеді, белый налив. Мынау ерекше қою. Бұрын бұл волгоградскийдің бұндайын аңғармаппын. Мүмкін жылыжайда өте осылай жақсы болып өсетін шығар, үйден гөрі. Көрдіңіздер ма? Биыл басқаша тұқым беру мүмкін ба деген тағы ойым болып тұр. Енді әзірге осы видео, мына видеоны бір нетіп алайын, каналыма салып. Қазір ары қарай тағы видео түсірем.